Сіздермен бүгін біз қосынды мен айырымдыны көбейтіндіге түрлендіру тақырыбын түсіндіретін боламын. Соның арасынан біз бір формуланы таңдайтын боламыз. Біздің формуламыз косинус альфа минус косинус бета болады. Және оған мысал келтіретін болсақ, мен мына есепті алатын боламын. Косинус 47 градус минус косинус 15 градус. Дәл қазір сіздермен бірге осы есепті шығаратын боламыз. Формулаға сүйенсек, бізде косинус 47 ол косинус альфа болады, ал косинус 15 болса, бізде косинус бета бұрышы болады. Және де формулаға сүйене келе 2 синус алымына бізде косинус альфа болады. 47 значит плюс ал беттаның орнына 15 қоямыз. Оны 2-ге бөлеміз формулаға сәйкес. Және де оны көбейтеміз. Мына жерде бізде қосынды мен айырымдыны көбейтіндіге түрлендіру болатын болғандықтан, біз қосынды мен мына жерде айырымдыны жазамыз. Қазір синус 47 минус 15 2-ге бөлеміз тең. Осылайша біз қосынды мен айырымдыны көбейтіндіге түрлендіретін боламыз. Бұл жерде біз енді 47 мен 15-ті қосатын боламыз. Олардың қосындысы 62 шығатын болады. Ал 62-ні 2-ге бөлгенде 31 шығатын болады. 2 синус 31 градус және де синус. Қазір біз осыны бөліп алатын боламыз. 47 минус 15 болатын болса, бізде 32 шығатын болады. 32-ні 2-ге бөлген болатын болсақ, бізде 16 шығады. 16 градус болады. Егер де бізде дәл қазір 31 қазір бізде түбірасты болмайды, сондықтан да бұл есептің жауабы осылай қалатын болады. Егер де примерно мына жерде 60 или болмаса түбірастыға келетін сандар болатын болса, біз түбірастыға айналдырып, солай жауабын шығаратын боламыз. Ал егер де есеп осылай қалатын болса, түбірасты болмайтын болатын болса, жауабы осылай қалатын болады. Неге бізде қосынды мен айырымдыны көбейтіндіге түрлендіру деген тақырып осындай болды. Мен түсіндірген түсінікті болды деген ойдамын.